Былтыр шілдеде атыраулық журналист Олеся Вертинская үйінен шығып көлігіне отыра бергенде белгісіз жігіт көмек сұрап келеді. Кетіп бара жатқанда Вертинскаяның бетінен салып қалады. Жерге құлаған журналисті әлгі жігіт тепкілей жөнелген. Сол маңнан өтіп бара жатқан адам Вертинскаяға араша түсіп жедел жәрдем шақырады. Журналистің мұрны сынып, бет аузы көгерген. Жирмашинши қаңтарда Атырау қалалық сотында осы іс бұзақылық бабымен қарала бастады. Судья Зәуре Қазақбай тараптар татуласу үшін 3 ақпанға дейін уақыт беретінін айтты. Татуласпаса істі қарау сол күні жалғаспақ. Тапсырыс беруші кім екенін айтса, оны кешірем. Одан ештеңенің керегі жоқ. Мен ұруға кім тапсырыс бергенін айтса болды. Мен ұрғанға дейін оны көрген емеспін. Арамызда бұрын соң жанжал болмаған. Менімен татуласқысы келсе шартым осы. Так, если он хочет примириться, то, пожалуйста, с этим условием. Күдікті 23 жастағы атыраулық Әлібек Милятов өзіне ешкім тапсырыс бермегенін Вертинскаямен жеке араздығы барын айтты. Оның сөзінше журналист жігітті балағаттаған. Олеся Вертинская полицияның заңсыз әрекеті туралы жазатын дорожный контроль порталының тілшісі. Былтыр қаңтар оқиғасы кезінде Вертинская құқық қорғау органдарының бір топ қызметкері үйіне келіп қоқаңлық көрсеткенін айтқан, журналистің сөзінше олар наразылық видеоларын мәжбүрлеп өшірткен. Ертеңінде 8 қаңтарда полиция журналисті ұсталғандар жаппай азапталған Динамо спорт кешеніне апарады. Там уже начинается жестко. Сұмдық сол жерде басталды. Мені жұлқылап, ер адам денемді сипай тінтіп, телефонымды тартып алды. Ақтара бастады. Одан кейін қабырғаға қаратып, қолымды мойныма қойдырып, аяғыңды аш деді. Ештеңе істемей тыныш тұрдым. Қаттырақ аш деп аяғымнан теуіп жатыр. Қолымды осылай ұстап тұрғанымда біреу келіп, атып тастау керек сені деп желкемнен ұрып жатыр. Маңдайымды дуалға соқты. Тем самым я ударяюсь лбом о стену. Полиция хаттама толтырып, Вертинскаяны 8 сағаттан соң жіберген. Журналист бұл оқиға бойынша арыз жазып, азаптау бабымен іс қозғалады. Кейінірек іс қызметін асыра пайдалану бабымен қайта сараланған. Бір жыл бойы тергеуі баяулап, былтыр желтоқсанда мүлдем тоқтап қалған. Вертинская істің қайта тергелуіне күш салып жүр, ол өзіне жасалған шабуылды осы іспен байланыстырады. Қазақстанда сыни материал әзірлейтін журналистер шабуылға жиі ұшырайды. Әдетте полиция шабуыл артында кім тұрғанын анықтай алмайды. Кейбір құқық қорғаушылар мен оппозициялық белсенділер шабуыл артында биліктің өзі тұр деп санайды. Мәншүк Асаутай, Айнұр Сапарова, Санат Нұрбеков, Азат Ньюс.